Сьерра-Леонеде Эбола безгегін жоқтырған дүниежілік денсаулық сақтау ұйымының маманын емдеу үшін оны шұғыл түрде Германияға келді. Науқас мінген ұшақ Гамбург әуежайына қонып, кейін оны арнайы көлікпен ауруханаға жеткізді. Батыс Африка адам өміріне аса қауіпті індет тарай бастаған соң дүниежілік денсаулық сақтау ұйымы бұл аймаққа 400-ден аса маман жіберген болатын. Ұйымның мәлімдеуінше ақпан айында басталған індеттен 1427 адам көз жұмды. Олардың арасында 120-дан астам медициналық қызметкер бар. Ебола безгегі Африканың 5 елі – Либерия, Сьерра-Леоне, Гвинея, Нигерия және Конго Демократиялық Республикасында тіркелген. 1976 жылдан қылан берген ебола вирусына қарсы әлі еш ем табылған жоқ. Ал дауасыз дертке шалдыққандардың 90%-ден астамы ажал құшты.